Ассалаумағалейкум қазақ елі, ассалаумағалейкум ауылдастар. Бүгінгі видеоны мен қазақша жүргізем. Өйткені подписчиктар звондап айтып жатыр, неге орысша сөйлейсің деп, неге өз тіліңде, неге қазақ тілінде сөйлемейсің деп. Сондықтан мен қазақ тілінде видео обзор болады. Мынау біздің үй, біздің қара шаңырақ. Мынау сол жақтағы үй, көрші үй бос тұр. Біздің үйде кезінде бос болған, заброшенный. Мына жер есіктің алды, мына жерде пристройкалар. Ар жағын машинаның ар жағындағы летний кухня. Мынау навес, навестің астында пеш тұр. Пешке жазда біз тамақ пісіреміз. Пеш темірден істелінген. Мына пристройка. Ар жағында огород. Мына оң жақта болашақта қора болады. Мына жерде пока бардак. Мына жерге уже 2 жыл болды, фундаментін құйып қойдық, бірақ ары қарай жалғасы болмады. Алдымызда огород. Біз картоп отырғызғанбыз. Алдыңғы видеоларда көрген шығарсыздар. Картошка отырғыздық. Енді огурцы, помидор қалды, оны кейін отырғызамыз. Мына үлкен гараж сол жақта. Оң жақтағы кіші гараж. Мына жерде пока оконный рама нелер тұр. Жаңағы шифрлар. Ремонт әлі біткен жоқ. Ар жағында баня. Мынау септик. Мына жақта огород. Пока заборын алып тастадық. Мына жерде ауылға су жүргізіп жатыр. Скоро ауылда су болады. Таза су. Мына жерде огород кішігірім болған. Мына жерде үлкен ағаштар болған. Тополь. Оны кесіп тастадық. Пенектар қалған. Пенектарын да кесіп, бәрін жұлып алдық. Мына жерде кішігірім топырақ қалды. Кейін тазалап алып тастаймыз. Мына забордың жанында тұрған высоковольтный столб уже почти шіріп кеткен. Сельский акиматқа заявка мен бергем. Қашан ауыстыратын пока белгісіз. Уже 60 жылдан асқан. Жаңағы ағаш қой. Мынау тағы да бір столб баяғыдан тұрған. Не действующий. Соны үстің жағында жаңағы видео тұр. Есіктің алдында видео, үйдің артында, жанында жаңағы видео обзор. Мынау үйдің арты, кейін водопроводты өткізгеннен кейін жаңа забор қоямыз. Мынау шифер, оконный рама бәрін кейін алып тастаймыз. Ремонт жасағанымызға 5-6 жыл болды. Мына коридордың, жаңағы веранданың төбесі шіріп, іргелері қисайып, терезелері шіріген, соның бәрін бұздық. Фундаменттері дұрыс құйылмаған, соның бәрін бұзып, жаңадан құйдық. Кейін іргесін көтердік. Іргесін көтергеннен кейін төбесін жауып,
Кийин ишинде штукатурить еттик, терезесин койдук, жанагы кафель салдык. Сонда көп жумуштар истелинди. Ушундай кишигирим видео обзор болду. Кара шаңырак тууралуу лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сау болуңуздар.